пайдаланып, формуланы шығару керек. Иә. Жақсы. Кезекпен келесі тақтаға шығып жазайсың деп. Соединительные,
екі кедерді, мына батареямыз деп тоқ көзіңіз келіп тұр. Екі кедерді тізбекте жалғанған, амперметріміз бар, вольтметріміз параллель жалғанған. Әр кедерден үкін өлшейміз, е? Енді бүйтіп түрмейді. Қосып тексеріп көрейік та. Қанша бар? Давай кеп. Қараңыздар, вольтметр өзгеріп жатыр, е? Амперметр өзгеріп жатыр, е? Жалпы мына әрбір кедергідегі осы тізбектің бойындағы тоқ күштері бәрі-біріне тең болады, е? Жақсы. Демонстрацияны көрдік қой, иә? Параллель жалғанғанды бізде электр тізбегіндегі демонстрация арқылы көрдік, иә? Енді біз зертханалық жұмысты еркін жасай аламыз, иә? Енді бала кітапташымыздар 17-ші оқулықты. Иә. 17-ші оқулықты орындаймыз. Дискриптор бойынша. Бізде шо берілген жазу керек, тектілік, тізген сарайды салу керек.
17 жаттығудың бірінші есебін step by step айтса болар екен. Step by step дегеніміз есептің берілгенін бір оқушы жазады, әр пункт бойынша бір оқушы жазады. Жақсы. Кім шығады есептің берілгенін? Расыл шыға ғой. Есептің берілгенін түріне берді. Электр тізбегінің суретін салуға. Тізбектің жалғанға. Сау болыңыздар.